Жылына бір келетін шарат жөнінде тереңірек білу үшін біз студияға ұлттық музейдің директоры Дархан Хамзабекұлы Мыңбайды шақырып отырмыз. Студияға қош келдіңіз аға. Рахмет. Мерекелеріңізбен. Рахмет. Енді бұл еліміз үшін айтулы оқиға. Әрине. Астанадағы ұлттық музейде тұңғыш рет өтіп жатыр. Сізді осы мерекемен құттықтауға рұқсат етіңіз. Дәл қазір сіз басқарып отырған ұлттық музейде жаңа көріп отырғанымыздай бос бұрыш жоқ, келушілердің саны толы. Енді осы күнге сіздер қалай дайындалдыңыздар? Рахмет. Жалпы бұл идея, осы музей күніне дайындықты біз 22 наурызда ойымызға келді. Өйткені сол дәл 22 наурыз күні біздің көктем мерекесінде музейге бір күнде 1530 адам келді. Бізде оның барлығы тіркеледі. Жалпы сондықтан да сонда біз ойладық, әрине музейге әлі көп адамдар білмей жатыр, көп қонақтарымыз, Астананың қонақтары білмей жатыр, музейдің ішкі дүниесімен танысып үлгермей жатыр. Сондықтан да біз осы музей күнін пайдаланып, біз осындай бір музейдегі түн деген акцияға үн қосуға бел шештік. Бұл әрине халықаралық үрдісте бар нәрсе. Енді сол 22 наурыздан бері қарай дайындықты бастап кеттік. Ол музей түніндегі акцияда тек қана түнде ғана келушілер келіп көріп қайтпайды. Онда бірнеше бағдарламаға өте маңызды, маңызды шараларды қостық. Оның ішінде мәселен музей қызметкерлерінің балаларының концерті болды. Музейге арналған әннің тұсаукесері болды. Оның ішінде перформанс болды, жаңағы заманауи өнердің үлгісі ретінде. Одан кейін біздің әрбір залға арнайы экскурсиялар ұйымдастырылды. Оны тақырыптық экскурсиялар дейді, және оған, және тағы бір ерекшелігі біздің сол әр замандағы, әр дәуірдегі кейіпкерлердің киімін киіп алып, біздің музейдің қызметкерлері қызмет көрсетті. Яғни бұл жерде біз интерактивті де түрде пайдаландық, және тағы бір аса баса айта кетерлік мәселе, дәл осы күнге біз орайластырып, мынау қазіргі заманның технологиялары бар, ол мынау аудио гид деген бар. Яғни мынау экскурсия жүргізушісіз ақ өзіңіз тыңдап жүре беретін, соны таныстырдық. Және QR код дейді, ол мына планшет арқылы кез келген экспонат туралы көптеген мағлұмат береді. Соны таныстырдық. Және викториналық түрлі сұрақтар болды, және биылғы мынау айтулы оқиғалармен белесті сондай бір мерейтойларымыз бар. Соған байланысты да көптеген викториналық сұрақтар мына келушілерге арналып жасалды. Енді жалпы алып қарағанда бұл меніңше ойлаймын, мынау ашық есік күні деген сияқты бар, мына түндегі мынау музейдегі түн, бұл акциялардың барлығы қоғамның, жұртшылықтың назарын осы музейге аудару, музей ісіне, музейдегі экспонаттардың мәнін аша түсу, тек қана мына келушілердің тарихқа деген қызығушылығы ғана емес, мен ойлаймын, бұл үлкен рухын оятатын нәрсе. Дәл бүгін осы студияға жүрер алдында сағат 10-нан асып қалған кезде, мәселен, 18 мың адамның келгенін біз тіркедік. Бұл деген өте үлкен көрсеткіш. Яғни біріншіден бұны мен осы Астана қаласының тұрғындарына және қонақтарына ризашылығымызды білдіреміз, өйткені бұл музейге бару мәдениетінің қалыптаса бастағанын көрсетеді. Бұл біздің мынау өзіміздің мәдениетімізге, тарихымызға деген бір қамқорлықты, соған деген қызығушылықты көрсетеді. Мұның барлығы да меніңше ойлаймын, сол біздің дайындығымыздың ақталғаны. Яғни біз шын мәнінде осы музейдегі түнді өткізуге жақсылап дайындалдық. Соның бір жағынан жемісін көріп отырмыз. Әрине біз күткендегіден өте көп келді. Дархан Хамзабекұлы, біз енді әр залға егжей-тегжейлі тоқталатын боламыз хабарымыздың барысында. Қазір бізде осы музей түні шеңберінде өткен флешмобтан қысқаша үзінді дайын, соны көрсек. Қарашы қазақ еліме, қарашы қазақ жері.